Қазақтың атын әлемге танытқан Мұстафа Өзтүріктің ұстаздық ілімін Ыстамбұлда қалған жалғыз шәкірті Ілияс Керім әр қарай жалғастырамын деп құлшынып отыр. Қандасымыз жақында таэквондо мектебін ашып, қазақ балаларын спортқа баулымақшы. Бұл менің Мұстафа Өзтүрік алдындағы парызым, дейді ол. Мұстафа Өзтүрік 1980 жылдың басында Түркиядағы таэквондо жоғары мектебінің негізін қалады. Ол кезде спорттың бұл түріне талай қазақ баласы бет бұрды. Солардың бірі Ыстамбұлда тұратын қандасымыз Ілияс Керім. Таңдаған жолының ыстығы мен суығына төзіп, бастаған ісін аяқсыз қалдырмады. Бүгінде ол ұстазынан алған тәлім тәрбиесін жас буынға үйрету үшін таэквондо мектебін ашпақшы. Осы жерде қазақ балдарымыз бар. Осы не қылам? 10-15 жасында бір баланың қалтасына 2-3 миллион ақша кірсе, соны ақшаны алып алып интернетке барат, чай ішке жерге барат, соларды бәріне жинағым келіп отыр. Осы Мұстафа Қожадан қалған әзір таэквондо жасаған бір қазақ мен өзім бармын. Осы менің артымнан келген балдар да соны үйрету керек менің. Ілияс Түркияда таэквондоның техникасын жетік меңгерген бірден бір адам. Алтыншы данды еншілеген түрік елінің 12 дүркін чемпионы. Әлемдік додаларда да қандасымыз талай қарсыласын тізе бүктіріп, қазақтың атын шығарған. Таэквондоның қыр-сырын үйренген ол шәкірт тәрбиелеуде өзіндік әдісін ойлап тапқан. Балдарыма ойнау керек. Кішкене балдарға мынаны жабасын, мынаны жабасын, атакты, контратакты айтып қойсаңыздар, мұқпайды балдар. Айтпесе мынаны жабасын, мынаны жабасын, мынаны жабасын деп тұрсаңыз балаға, бала неп кетеді, кетіп қалады, келмеді қайтадан, мұнан мен жасай алмайым дейді. Осы ойынның ішіне салып қойсаңыз, бір тәне салып қойын, бір ойындың ішіне бір тәне, бір ойындың ішіне бір тәне, бір техниканы салып қойса, сонда бала өсіп кетеді, жақсы өсіп кетеді. Қандасымыз болашақта ұстазы Мұстафа Өзтүрік сияқты тарихи отанына оралып, шәкірт тәрбиелегісі келеді. Әзірге бұл жай арман ғана, демеушілер табылып, қолдау көрсетсе, бар білгенімді үйретуден жалықпаймын, дейді ол. Бақытжан Омар, Нұралы Еген, Ыстамбұлдан.